Бірінші ғантардан бастап, айлық есептік көрсеткі шамамен 140 тенгеге өсіп, 2900 тенгеден асады. Демек, айып бұлғын Сонымен келер жылдан бастап, карантин шектеуін бұзған жеке тұлғаларға айып бұл 83 мұңнан 87 мұң тенгеге, шағын бизнес өкілдеріне 638 мұңнан 670 мұң 900 тенгеге дейін қымбаттайды. Көлік жүргізушілер жылдамдықты сағатына 10-20 шақырымға артырса, бұдан бұл қызметінен тыс жұмысқа салған лауазымды тұлғаға енді алпыс мың теңгеге жоқ айыппұл салынады